Солтүстік Қазақстан облысында еліміздің орман шаруашылығындағы алғашқы инновациялық жоба жүзеге асты. Бескөл ауылының кәсіпкері Сермұхамед Оралұлы ғылым қорынан 270 миллион теңге қайтарымсыз қаржы алып, Беларусь елінен озық ағаш өңдеу кешендерін әкелді. Тың технологияның тұсаукесерінде әріптесім Айдарбек Айтмұхамбетұлы да болып қайтты. Бұл техника алып ағаштарды бір минутта кесіп, шыбықша бөлшектеп шауып береді. Қайының көлемінде өлшен бойынша тура тілет. Осындай ауыр жұмысты бір адам атқарады. Целиком закрывает весь спектр работ. Бұл техника ағаш өңдеудің барлық түрін орындайды. Еңбек өнімділігі 6 есеге артық. Мысалы, бір бригада күніне 50 текше метр сүрек дайындаса, мына машинаның мүмкіндігі 300 текше метр. Кесілген ағаштарды мына бір техника жинайды. Ол дайын бөренелерді арнайы құрылғы мен жүк салғышына тиеп алып кетеді. Бұл орман шаруашылығындағы инновациялық технология. Қазақстандағы алғашқы жобаны Сермұхамед Оралұлы жүзеге асырды. Кәсіпкер ғылым қорынан 270 миллион теңге грант ұтты. Үстінен тағы 70 миллион теңге қосып, Беларусь елінен озық кешендер сатып алды. Қазақстанда жоқ бұндай техника, но біз ойлаймыз, ертең біздің елімізге бұл енді мынау жақсыға келеді деп неге деңіз, мынау халық қолымен істеп жатыр соның бәрінде. Бүгін сол бәрінде енді мынау патшамыз айтқандай модернизация дейді, инновация дейді, соның бәрін өзіміздің елге кіргізіп өндіріп жатырмыз. Іскер азамат 1000 шаршы метрлік жылыжай салып жатыр. Онда ол қылқан жапырақты шырша, қарағай ағаштарын егіп, кесілетін қайыңдардың орнына отырғызады. Солтүстік Қазақстаннан Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Руслан Әлиев және Дмитрий Рура, Хабар 24.